Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Айгерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода осындай бір керемет салаттың жасалу жолын көрсететін боламын. Бұл салат мужской каприз деп аталады. Бұл салат өте тойымды әрі сіңімді салаттардың бірі деп те айтсақ болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ең алдымен бұл салатқа біз пиязды маринадтап аламыз. Ол үшін 1 стакан суды құйып, оның үстіне 1 шай қасық тұз және де 2 шай қасық қант салып, жақсылап араластырамыз. Келесі осындай 9% уксустан 2 немесе 3 шай қасықтай уксус қосып, жақсылап араластырамыз. Енді 1 дана пиязымызды майдалап тураймыз. Жақсылап қолымызбен езіп алып, жаңағы дайындалған маринадталған суға пиязды 15-20 минутқа салып қоямыз. Енді пиязды қосу өз қалауларыңыз бойынша салмасаңыздар да болады, бірақ енді салатқа салсаңыздар ерекше бір дәм беріп тұрады. Келесі осындай 1 жапырақ сиыр етін алдын ала қайнатып аламыз. Осылай майлы жерлерін алып тастап, видеода көрсетілгендей өте жіңішке етіп турап аламыз. Мінекей қыздар, барлық сиыр етін өте жіңішке етіп турап алдық. Енді келесі қайнатылған картоптарды терканың осындай орташа түрінен өткізіп аламыз. Осы салаттың құрамына керекті заттарды астындағы описание бөліміне жазып қалдырдым. Астына кіріп қарап көріңіздер. Және де қыздар, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі осы қайнатылған жұмыртқаларымызды өткізіп аламыз. Міне жұмыртқаларымызды да өткізіп алдық. Келесі сырды терканың ең жіңішке түрінен өткіземіз. Сырдың осындай майда болып шыққаны өте әдемі көрінеді. Міне қыздар, біздің пиязымыз жарты сағаттай тұрды. Енді сүзіп алып, алдыңғы туралған етке қосамыз. Оның үстінен майонез қосып, жақсылап араластырамыз. Міне барлығын жақсылап араластырып алдық. Енді салатымызды құрастыратын боламыз. Бізге осындай домалақ форма қажет болады, бірақ ол міндетті емес. Ең алдымен теркадан өткізілген картоптарымызды саламыз. Картопты салғаннан кейін шым-шым тұз себеміз және де майонезді осылайынан жағып шығамыз. Келесі етімізді саламыз. Одан кейін теркадан өткізілген жұмыртқаны саламыз. Жұмыртқаның бетіне шамалы тұз сеуіп, оның үстіне майонез жағып шығамыз. Ең соңынан теркадан өткізілген сырды осылайынан бетіне сеуіп шығамыз. Міне қыздар, көріп отқандарыңыздай өте оңай салат, ешқандай да қиындығы жоқ, бірақ дәмі дегеннен де керемет болып шығады. Бұл салат алдыңғы айтқандағыдай мужской каприз деп аталады.
Енді форманы ақырын аламыз. Міне қарасаңыздар, өте әдемі формада домалақ болып шықты. Енді бұл міндетті емес, өз қалауларыңыз бойынша құрастыра берсеңіздер болады. Енді шамалы бетіне осылай майонезбен әсемдеп шығамыз. Енді укропты майдалап тұрып, осылайынан салаттың бетіне әсемдеп қоямыз. Осымен біздің салатымыз дайын болды. Міне қарасаңыздар, укроп та бір өте әдемілік беріп тұр. Міндетті түрде жасап көріңіздер қыздар. Қазір ортасын кесіп, видеоға жақыннан түсіріп көрсететін боламын. Міне қыздар, біздің салатымыздың дәмі өте керемет болып шықты. Тойымды салаттардың бірі деп те айтсақ болады. Алдағы келе жатқан жаңа жыл мерекесіне міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Айгерім. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеоларда кездескенше.